Ақтөбе облысы Қарғалы аудандағы Сазды орта мектебінің мұғалімі өз мектебіне удай мас болып келіп, ойран салған. Дене шынықтыру пәнінің мұғалімі орда бұзар жастан асқан жігіт білім ұясына пышақ алып келіп, оқушылармен әріптестерін қорқытқан. Қолына пышақ ұстаған ұстазын көрген 5-ші сынып оқушысы қорққанынан есінен танып қалса, физика пәнінің мұғаліміне пышақтың ұшы тиіпті. Бұл мектепке мас күйінде келіп оқушылармен әріптестерін дүрліктіріп жатқан мұғалім Кеулімжай Махмутов. Дене шынықтыру пәнінен сабақ беретін ол мас күйінде мектепке келіп пышағын жалаңдатып жұрттың зәреғұтын қашырған. Ал мектепке келгенімізде мектеп директорының орында жоқтығын айтқан оның орынбасары оқиға жайлы айтудан бас тартты. Есесіне оқиғаның куәсі болған оқушылар бәрін айтып берді. Тіпті оқушылар мұғалімнен қорқып тығылғанда көрінеді. Шағы бар. Жетіжеден астам қалқы бар Степной ауылында бұл жалғыз әрі аралас мектеп. Ауыл қалқының айтуынша, аракідік сабаққа мас күйінде келетін дене шықтыру пәнінің мұғалімі мектеп директорының інісі. Ал директордың орынбасары келіншегі көрінеді. Ауыл қиғаны естіген бойда мектепке ауыл әкімі жеткен. Оқиғадан кейін мен дереу мектепке бардым. Учаскелік инспекторды шақырдым, барлық мұғалімдерді шақырдым, жиналыс жасадым. Қазір тергеу жүріп жатыр. Мұғалімді жұмыстан шығардық. Істі аудан әкімі бақылауында ұстап отыр. Ауыл халқы оқиғаны естіп жағасын ұстаған. Барлығы да мұғалімге шара қолдануын талап етуде. Түбімен балдар қорқақ еді, үйдегі балдар болмаған тіпті жақсы. Болғанда құдай білді қазір қандай жағдай болатын. Әшейінде кітай заттан қорқып құлақ қалып жүрген балдарым. Білмеймін, келесі жолында қайталанбасын мектебімізде, ауылымызда. Десе сондай жағдай жасаған... Дұрыс шарасын қолданып өзіне. Дене шықтыру пәнінің мұғалімі бұған дейін де жұмысқа мас күйінде келіп ойран салған көрінеді. Ал тек осы жолы ғана оған шара қолданылған, жұмыстан шығарылып, үстінен қылмыстық іс қозғалған. Ал мектеп директоры мен аудандық білім бөлімінің басшылығының қызметке сәйкестігі қаралуда. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Ақтөбе облысынан.